Салам алейкум, Рустем. Жена, конечно, жесткая. Она сначала сдала тебя, потом решила вообще на тот свет отправить. Это дело рук из Басара. Катынның қастандығына сенбейді ол. Что у вас? Выпивки бы привез, что ли? Начнешь говорить, будет и выпивка, и тёпки. А давайте вы меня отпустите, а я вам все расскажу. Рустем, время для шуток кончилось. Или ты начинаешь говорить нам реальные вещи, или мы сами убьем тебя. В том-то и дело, вы меня завалите по-любому, как только вам все расскажу. Вот ты расскажешь, где лаборатория, получишь свободу. Я вам не верю. А Чаяна? Вы что, бандиты, что ли? Да мы хуже, чем бандиты. У нас есть власть. Стоп! Ты точно слово сдержишь насчет свободы? Слово офицера. Хорошо. Я расскажу, где лаборатория. Өлгеніне сенімдісің бе? Иә. Yeah. Жақсылап ойлан. Ешкім көрген жоқ па? Ешкім көрмегенде сендім. Сен сол жаққа бара жатқанда не ойладың? Әлде мен сені мақтауым керек пе еді? Жоқ. Мен сені балаларымды қорғау үшін алдым. Ал сен мен қызымның басын қайтадан қауіпке тіктің. Маған хабарласуға не кедергі болса, жауап берші маған. Батыр, сен қызыма деген сезімін тікелей міндеттеріңді атқаруға кедергің әбден тигізіп тұр. Бар, көзіме көрінбей. Бос. Сакура, Мұхтар.
сендерге бір ғана сұрағым бар. Жағдайдың қаншалықты қауіпті болғанын түсіндіңдер ме? Түсіндік пап. Сендерден басқа ешкім жоқ. Енді сендерден де айрылғым келмейді. Түсініңдерші. Енді менің ісіме араласпаймын деп уәде беріңдер. Енді араласпаймыз. Пап. Кешіріш бізді. Балам, енді менің кабинетіндегі әңгімені тыңдауды қой. Жарайды. Жақсы, барлығын түсінсеңдер, онда үйге бара беріңдер. Батыр сендер де барып ұстайды. Болған жағдайдан кейін әлі есім жия алмай отырмын. Батыр болмағанда анау бізді өлтіретін еді. Ол біз үшін сөз естіген шығар. Басында ойлану керек еді осының бәрін. Біз жай ғана көмектескіміз келді. Сакура, әкемізге бұл себеп жеткіліксіз. Сонда да, химиктердің үйіне барып қайтамыз мүмкін. Қандай да бір ізді қалдырып кеткен шығар. Енді батырдың сөзіне сенуге тура келеді. Ешкім ештеңе көрмеді деп айтты. Оның үстіне ол жаққа бару қауіпті қазір. Мадленнің адамдар қопарып жатқан шығар. Ал бұларды әділетке қарсы тапсырамыз. Әділетке тапсыру менің ойымша қате. Бұлар мен не істейтін белгісіз. Балалар ғой әлі? Балалар. Бұлардың жасаған заттары қаншама жастарды өлтіріп жатыр. Өздеріне тиесілі заңды жазасын алады. Бұларды тек адал полиция қызметкерлеріне берем. Ойлансаңыз, орнына Сакураның бостандығын аласың. Тек бұндай жолмен емес. Бұлар да біреудің балалары. Онда бұларды ешкім таппайтын жерге жасыру керек. Сен сонымен айналыш. Болды. Сіздер кім сіздер? Сіздерге не керек? Менің есімім Сәкен. Екеуіңе тек бір затты білулерің керек. Менің қасымда сендерге қауіпсіз. Ал бізге не істейсіздер? Полицияға тапсырамыз. Жоқ, өтінем, олай етпеңіздер. Біз елден кетеміз, қайтып келмейміз, рас айтам. Өкінішті әрине, бірақ істеген істеріңе жауап бересіңдер. Бұл шешім сендердің Мадленнің қолында немесе оның бәсекелестерінің қолдарында болғанға қарағанда әлде қайда жақсы. Сендер түсініп тұрған жоқсыңдар. Жолдарың болды. Ерте ме кеш пе олар сендерден құтылатын еді. Егер де бізді жіберсеңіздер, біз сіздерге қуаттың формуласын берейік.
Есімің кім сен? Төлеген. Төлеген, мен жақсылап тұрып тыңдау. Енді бұл форманы ешқашан ешкімге бермейсің. Оқтың ба? Оқтың ба, деймін саған? Иә. Ал енді маған зертханаларын қай жерде орналасқанын айтып беріңдер. Біз білмейміз. Рас айтам. Онда не білесіңдер, соны айтып беріңдер. Қайда жоқ кеттің? Кешір. Енді сенде жаңа өмір басталды. Кедергі келтіргің келмеді. Біз дос емеспіз бе? Әлде сен мен әдейі ренжісің кеп тұр ма? Әрине доспыз. Мен сені өзіңнің әкеңнің көбірек уақыт өткізгісі келеді деп ойладым. Сылтау ұратпаш. Ол көбінесе жұмыста. Айтпақша, сен қай мектепке орналастырды? Әкем оқымай қой деп айтты. Жүр, қаштық. Не болып қалды? Жүр, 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 қаштық. Қалайсыз, пап? Жақсы, өзің қалайсың? Күшті. Қайда болдың? Берік пе серуендедің? Әйтеуір жаман нәрсемен айналысқан жоқсыңдар ма? Нені айтасыз? Енді демографияны көтеру не? Көтермеу дегенде. Пап, мен әлі 16-тамын ғой. Білем. Бірақ мен Берікке сенбеймін. Ұнамайды маған. Ол менің досым. Далада жалғыз қалғанда маған көмектескен жалғыз адам сол. Соның кесірінен сен сотталып кете жаздадың. Ұзақ мерзім ғой. Ал мен сен құтқарып қалдым, дұрыс па? Пап, сен маманың қай нөміріне хабарластың? Не істейсің онда? Өзім сөйлесем. Ауыр сөздер айттым, ренжітіп алдым. Енді сен кешіріп деп ойлайсың ба? Сен маманың ауыр-ауыр сөздер айттың ғой. Ашуы басылсын, саған өзі хабарласады. Қарындасың жоқ па? Суши жейсің бе? Мен суши жей көрмегем. Ол, бүгін болса бейсің. Қазір тапсырыс берем. Тамақтан алыңдар. Қауыштың жігіттері шақырып қойдым. Меніңше күзетті күшейту керек. Керек жоқ. Қайтара сал жігіттерді. Қалай керек жоқ. Онда мен қалайын. Жоқ. Үйге барайыр. Жанды мен бола тұр. Сенімсің бе? Иә. Бұлардың осында екенін ешкім білмейді. Жібек, сен неғып тамақ ішпейсің? Жегім келмейді. Тамақтанып ал. Сендерге күш керек. Не деген қамқорлық? Күштің бізге не керек бар? Сіз бәрібір бізді полицияға тапсырмайсыз ба? Керек емес, Жібек. Қалай керек емес, Төлеген? Мен түсінбедім, сен уайымсыз неге тамақтанып отырсың?
Сабыр сақтыш. Сақтай алмайым, сабыр. Мадлен, қашып кетек деп айттым саған. Ал қазір бізге не болатын мен білмейм. Өлтірсеші бізді. Жібек, менді тыңда. Мен сендерді өлтіргім келсе, баяғыда өлтіретін едім. Сабыр сақта. Қазір жақсылап тұрып тамақтарың жеу алыңдар. Өмір сүргілерің келсе, тып-тыныш үндеріңді шығармай отырыңдар. Ұқтыңдар ма? Сәлем. Сәлем. Келіскен уақыттан тым ерте келдім ғой. Сені сағындым. Сол үшін ерте келдім. Мен тек пиджагымды алып алам, қазір шығам. Жоқ, мүмкін үйде қаламыз. Тамаққа тапсырыс бере саламыз. Ақыры әдемі көйлек киін. Мүмкін қыдырып қайтамыз. Мен бұл көйлекті тек бір мақсатпен ғана киіп келдім. Сен шешіндірсің деп. Әлде жалғыз емессің бе? А? Алаңдап тұрсың ба? Жоқ. Менен любовницаңды жасырып тұрған шығарсың. Е, любовницам бар. Қай жерде тығып қалды? Перденің артында ма? Диванның артында ма? Түсінбедім. Сенден қызғанып тұрсың ба? Әрине. Егер де маған тиесілінің біреу тартып алса, мен ол адамды аямаймын. Бұндай көз арасында бірінші рет көріп тұрмын. Бөлмеге барайықшы. Бірден бе? Қатысам. Егер де қатысамсаң, осы жерде қалайық. Неге алаңдап жатырсың? Жұмыста проблемалар пайда болды. Аңызды ма? Маған құнды нәрсені жоғалтып алдым. Мен көмекті салым ба? Жоқ. Өзім шешемін. Сен де бүгін бір түрлісің. Не болды? Иә. Балаларым біраз алаңдады. Қалай? Айтқанымды орындамады. Енді олар ересек қой. Сен оларды әрдайым бақылауда ұстай алмайсың. Бұл жағдайды қабылдай білу керек, болды. Әрине, дұрыс айтасың. Бірақ олар үшін алаңдамай жүре алмаймын. Енді атана болғаннан кейін ондай болады. Не болды? Парф.
қызымның есі таныс. Бүгін қызым келген мүмкін соңғы шығар. Я есіме түсті. Менің жұмысымда бір қыздың парфюмі осыған ұқсайтын. Есте сақтау қабілетім мықты екен. Үйде біреу бар ма? Жоқ. Мүмкін жел шығар. Жүр онда тексеріп көрейік. Мадлен, қайдесің? Мен оған сенбеймін. Мадлен мені шаруалас. Оны дегенімізді Мадленге бере салмады. Білмеймін, не ойлағаны белгісіз. Соңына дейін түрмейде шерігін келеме. Қалай мүмкіндік болып, бірден қаш кетеміз. Сәлем. Қалайсың? Бәрі жақсы. Бәрі дұрыс ба? Дұрыс. Сакура, сенің үйінде біраз уақытқа қалсам бола ма? Әрине. Не боп қалды? Сабина мен ұрысып қалдым. Не үшін? Қоя берші. Біреумен кездесе бастаған сол ет, бірден өзгеріп кет. Сол үшін ұрысып қалдық. Сен тағы есірткіге тойып алғансың ба? Жоға, мен жай сыра іштім. Көріп тұрмын ғой. Бірден келісіп алайықшы. Егер мен үйімде тұратын болсан, есірткіге жоламайсың. Осындайыңды қойшы, а? Сен ешкім емессің. Мен денсаулығым ғой. Мен бұған бейжай қарай алмаймын. Сөз берем. Тағы кішкене сосын мүлдем тастайым. Тәуелді болғаныңды мойындаш. Саған емделу керек. Анаммен сөйлестің ба? Маған ешқайда барудың қажеті жоқ. Мен оны тастадым. Ал қазір жай күйзелісті басқым келет болды. Жай ерігіп жүрсен баяғыда қоятын едің. Әкел ана қалтандағы бәлені. Ештеңе жоқ менде. Дария. Саған емделу керек. Мен сені оңалту орталығына апарамын. Сакура. Үйіңе қалдырғын келмей ма? Айтпайсың ба бірден? Мені кінәлаудың қажет жоқ. Сен енді менің құрбым емес. Одан да оқ қағарың мен шүйіркелесуіңе кедергі жасап жүрсің деп айтпайсың ба? Ол сен емес айтып тұрған. Кетші бар. Қайда кеттім? Шаруаң болмасын. Анаң хабарласты. Үйге қайтсын дейді. Екеуіңді құрып кетіндер. Ты сегодня весь день без настроения?
Что случилось? Зачем тебе мои проблемы? Может, я хочу тебе помочь? Моя дочь ушла из дома. Почему? Мы с ней поругались. Она не захотела ехать лечиться от наркотиков. И я ее выгнала. Ты все правильно сделала. Нет. Она моя дочь. Я не должна была ее оставлять. В этом вопросе надо проявлять жесткость. Я за нее переживаю. Если ты будешь ей все время помогать, ты сделаешь ей только хуже. Ты хочешь, чтобы я смотрела, как она убивает себя? Ее судьба в ее собственных руках. Рустем бізді алдап кеткен сияқты. Ол берген мекен жайларда ештеңе болған жоқ. Ол алаяқты өлтірем мен. Бізді ашуландыратындай ақымақ емес шығар ол. Оған барып анықтау керек. Сәкен неге химиктарды бермей жатыр? Қалай ойлайсың? Көз ретінде қалдырған шығар өзіне. Оған біраз қысым көрсету керек. Олай жасасақ, батырды білдіріп қоямыз. Не үйіне тексеруді жібере алмаймыз. Әлде батырды құрбан етіп, химиктарды талап етсек қайтеді. Егер ол өтірік, ақымақ болып, оларды бермесеш, агентіміз жоғалтып аламыз ғой. Химиктар ода тұрғанда, біз қалай оларды алуымыз керек. Соның жолын қарастыру керек. Ты что с нами, играться решил? Нет, что случилось? Сам знаешь. Я не понимаю, о чем ты. По тем адресам не было никаких лабораторий. Как? И что получается? Она их перенесла, как только у меня закрыли? Тогда я не знаю, где они. Нахрен ты тогда мне нужен? Завали его! Нет, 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 нет! У меня есть все люди в команде Мадлен! Все твои люди перешли на ее сторону. Есть один! Он мне верен, Детало. Только надо, чтобы он стопудово был уверен, что я жив. Дайте мобилу. Я вам добуду информацию. Дай ему телефон. Но это твой последний шанс. Сәлеметсіз бе? Сіз кімсіз? Сәкен Адильевич назначил меня новым вашим телохранителем. Где Батыр? Я не знаю. Хорошо, поехали. Куда? К Сәкену Адильевичу. Сен Батыр жұмыстан шығардың ба? Аман жоқ, сау жоқ. Бұның не? Я шеттеттім. Оны неге менен сұрамадың? Менің жұмысымдағы кадрлық сұрақтарды сен шешетін болғансың ба? Егер оны қайта алмасаң, оны өзім жалдап аламын.
Оның өзі бұл ұсынысыңды қалай қабылдайды екен? Еркек ретінде менің намысыма тиетін еді. Ернұр аға, ол сіздің қарамағыңыздағы адам ғой. Оны қайта алыңыз. Жан, аға демеш маған, ауыр тиеді. Бап, Батырдың еш кінәсі жоқ. Оны мен мәжбүрлеген. Дәл осы үшін мен оны жұмыстан шеттеттім. Саған деген сезімі жұмысын сапалы жасауға кедергісін тигізіп тұр. Сезім адамды одан да адал ете түспей ме? Бұл жұмыста салқын қандылық керек. Негізі адалдық та жақсы. Мен сені оны жақтайтын боласым. Мен жай айттым. Мен сенің жұмысына араласпаймын деп өте бердім. Енді Батырды қайта алыш. Жұмыстан шығардың? Әзірге жоқ. Демалысқа жібердім. Жарайды, қайтып келесің. Қызым. Бірақ бұл соңғы рет болатын болсын. Ұқтың ба? Рахмет, бап. Күндерің сәтті өтсін, жігіттер. Ол бізге жігіттер деді. Қызыма деген махаббатым объективті болуға кедергін тигізіп тұр. Маған сен бәрін дұрыс істедің. Сәлем. Келіп алғансың ба? Иә. Сені осында киімде көрген бір түрлі екен. Сені үйде деп ойладым. Сен оққағарың болды да мен шектеткенмен жігітің болуға ешкім тыйым салмады ғой. Алаңдамасам болады. Әкеммен сөйлестім. Ол сені қайта алды. Сакура, олай істеудің қажет жоқ еді. Неге? Бәрі менің кесірімнен болды. Жай ғана қатемді түзейін деп ем. Сен қуанышты емессің бе? Мәселе онда емес. Өз шаруамды өзім шешуім керек. Батыр, мен көмектескім келді. Жарайды. Онда мен осы оққағарды қалдырам. Сакура, мен сені ренжітіп келген жоқ. Тек менің істеріме араласпашы. Білесің бе? Кетші көзіме көрінбей. Сакура, тоқташ. Я, Ернұр, тыңдап тұрмын. Қазір барам. Сакура маған туған қызымдай. Сенің ақымақтығыңның арқасында ол өліп қала жаздады. Егер тағы да осылай қателесетін болсаң, ісің менімен болады. Түсіндің бе? Иә. Yeah. Батыр, мені мұқият тыңдап ал. Сенде қателесуге мүлде мүмкіндігің жоқ. Түсіндің бе?
Жақсы түсіндім. Болсын. Ты получил свой телефон? Звони. Алло. Салам алейкум, Гана. Да, кто это? Это я. Рустим? Тебя же убили. Не смогли, как видишь. Короче, Гана. Мадлен меня предала. Мне нужны адреса лаборатории. Я не знаю, где лаборатория. Только самые приближенные знают, где они. А что ты сейчас сделаешь? Все изменилось. Теперь я отвечаю за охрану склада. Хорошо, скинь мне адрес склада. Там сегодня не появляйся. Почему? Я хочу сюрприз Мадлен сделать. Хорошо, зачем? Неважно. Главное, Кана, пробей адреса лаборатории. Это крайне важно. Хорошо, босс. На связи. Ну и нахрен мне нужен этот склад? Но ты же сам все слышал. Дай время. Будут лаборатории. Рустем, у тебя времени остается все меньше и меньше. Мен саған не дедім? А? Аға, ол ренжіп жатыр. Мен саған ренжіуге жолама дедім ба? Иә. Yeah. Дедім. А сен неге жолайсың? А? А? Ренжісе алдамайсың ба? Адамды алдау білмейсің ба не? Білем. Қарыз ақшаңа айтарасың? Менде ақша жоқ. Маған қызық емес, сенде ақша бар ма, жоқ па? Мен сізден мені құтқаруыңызды сұраған жоқпын. Е, күшік. Қызыма рахмет айт. Қазір түрмеде отырады мен жылап. Былай істейміз. Мен жүрдің не істеп жүргенін маған жеткізесің. Бір проблема болса хабарлас. Түсіндің ба? Түсіндім. Достаточно. Ты сдал нас ментам? А? Это конечно. Зачем мне сдавать самого себя? Только тебя не было на складе во время облавы. Пообещал провести время со своей семьей. Какая мне от этого выгода? Ты хотел отомстить за своего бывшего босса. Мадлен, я уважал Рустема. Но он мне ни брат и ни отец. Зачем мне вступаться за мертвеца? А. Значит, это был кто-то из твоих людей. Тебе доверили склад. Ты с этим не справился. Менты по-любому забрали стукача. Мадлен, я разберусь с этим. И ущерб восстановишь. Хорошо. Хорошо.